Шымкент қаласының әкімі Мұрат Әйтенов Қазақстан Республикасындағы ақштың бас консулы Эрик Майермен кездесті. Ондағы мақсат сауда, экономикалық және инвестициялық мәселелерімен мәдениет, білім және бақ саласындағы әкімдікпен ақш арасындағы дипломатиялық мүмкіндіктерді талқылау. Шымкент қаласының ақш пен сауда айналымы 2021 жылғы қаңтар мен наурызда 4,3 миллион ақш долларын құрады. Бүгінде Шымкент инфрақұрылымы дамыған ірі өндірістік индустриялық орталық. Шымкентте көлік логистикалық орталық, арнайы экономикалық аймақ және екі индустриалды аймақ табысты жұмыс істейді. Қала аумағы арқылы Батыс Еуропа, Батыс Қытай халықаралық автомобиль магистралі өтеді. Біздің басты мақсатымыз қаланы адам өмірі үшін қолайлы және бизнес жүргізу үшін жайлы мегаполиске айналдыру. Оған жету үшін біз әртүрлі саладағы қалаға инвестиция таратуды жоспарлап отырмыз. Отырыс барысында қала әкімі 27 жыл ішінде әріптестікті одан әрі нығайтуға ықпал ететін жалпы саны 70-тен астам мемлекет аралық, үкімет аралық және ведомство аралық келісімдерге қол қойылғандығын атап өтті. Сонымен қатар Мұрат Әйтенов кездесу мүмкіндігін пайдалана отырып, екі жақты ынтымақтастықты дамытуға арналған ірі инвестициялық жобаларды қарастыруда ашық және сындарлы диалогқа дайын екендігін айтты. Сонымен қатар терең өңдеу саласына инвестиция салуға шақырды.